Құрметті достар, мен қаладан келген қыздың подъездінде отырмын. Оның үйі қандай екен, соны қазір сіздерге көрсететін боламын. Ал кеттік. Құрметті достар, біз оның подъездіндегі есікке келдік. Оның іші свет жағылып тұр екен, өте қорқынышты десек те болады. Кірсем бола ма? Бұл? Мен ғой ана блогер бала, сіздің ауылдан қалаға келген қыз деген түсіруге келген. Жарайды, жарайды, кел, келе бер, мен сені танимын ғой. Рахмет. Ё-моё. Қаладан келген қыз 5-ші серия. Ема, қаладан келген қыз, сен осының бәрін сен ба істеген? Ема. Я еще мен баунтидікін деп жабыстырдым. Ема, мынау баунтидің ма? Ема, осыны жабыстырып берші маған да. Ол әдемілік үшін ғой, тиктокқа, лайкқа, ютубқа түсу үшін. Сіз не үшін келдіңіз мұнда? Мен ана ютубқа не түсіру үшін ғой, сіз андай қаладан ауылға келгендер, ауылдар қаланға келгендер, сондай блогермін ғой ютубқа түсетін. Мен сізден қазір сұхбат алам. Ол дейтін сондай сұрақ қой. Ал бастайық, иә? Кішкене дайын болып отырыңыз. Микрофон бәрі дұрыс қой, иә? Микрофонға бекітемін. Болды, кеттік. Қос. Қосың ба? Саламатсыз ба, Амина ханым? Сіз не үшін сіз ауылға келдіңіз? Негізі мен ауылға себебі келгенім үшін, білім алу үшін, даже ол үшін емес, біз ағам екеуміз актермыз, актрисамыз, киноға түсу үшін. Түсінікті болды. Құрметті достар, қаладан келген қыздың өзінің YouTube каналы бар. Оны қазір комментарийға және немесе описаниеға қоямын. Сол кезде оған подписаться етіңіздер. Құрметті Амина ханым, екінші сұрақ. Сіздің, біздің каналда неше подписчик? Болыңыз, айтыңыз. 172 шығар, сондай подписчик шығар. Или 178, 172. Ал Амина ханым, сіздің YouTube каналыңызда неше подписчик? Менің YouTube каналымда ұмытып қалдым. Ұмытып қалдым неше подписчик. Ал оңыз, сұхбат бергеніңіз үшін мен үйге қайттым ютубқа. Мені ютубтан көріңіз. Короче, сау болыңыз. Құрметті достар, біз қаладан келген қыздың үйінен шықтық. Оның подъезі мынадай, қазір сіздерге көрсетейін. Міне. Міне, мынау үйлер, міне, мынау қаладан келген қыздың үйі, мынау бір басқа адамның үйі, мынау тоже бір басқа адамның үйі, ал мынау общий подъездегі не андай шығатын жер ғой. Құрметті достар, каналға подписка және лайк. Құрметті достар, TikTokта 100 подписчигі бар хаус ашылды. Оның аты Game House. Сол хаусты сіздерге қазір көрсететін боламын. Ал кеттік. Құрметті достар, біз Game House TikTok мүшелерінің өзінің подъездіне келдік. Міне олардың үйі. Мыналардың есіктері ашық тұр. Бұл Game House. Ема. Құрметті достар, біз Game House-қа келдік. Олар осында екен. Привет, теңдер, привет. Құрметті достар, Game House-та осындай фоновый изображениелер бар. Майнкрафт және де PlayStation бар. Құрметті достар, біз Game House-қа барып келдік. Олар қызық емес екен. Құрметті достар, біз әрі қарай жалғастырамыз. Біз енді қазір Жұмабектің жездесіне барамыз. Ей, бала, кеше біз Game House емеспіз. Ема, сонда сендер Game House емессіңдер ма ешқандай да? Біз ешқандай да хаус емеспіз. Жарымсың ба, е? Е, мен саған қанша рет айттым, е? Е, сен маған айтып едің ғой, е, сен маған айттың ғой сен дейтін. Мен дейтін Game House-пын деп, а? Сонша жерден мені ауылдан шақырып, ол маған бергеші, бергеші. Ей, жігіттер, төбелеспеңдер. Е, блядь, өзі емес па, е? Өзі маған Game House деп телефон соғып шақыртып алды. Е, бұндайларды бар емес па, бірдеңемен ұру керек. Қазір күте тұр. Қазір бергеші. Қайда бірдеңе? Қайда алатын? Ей, жігіттер, бірдеңе тауып алдым. Не мынау? Білмеймін. Киноның жалғасы бар. Жалғасын күту үшін тезірек коммент жаз, подписка жаса және де лайк бас. Асыға күткен 5 серияда шығып қалды.